30 мың теңге, екі әрекеттеріңіз жасаңыздар. Күреңбел ауылынан келген Дизель палуан тастады. Астындағы Сембек көкем құрмас. Сембек көкеміздің Бауыржан Момышұлы ауылынан келген Сембек мырзаның құрматты сәйгүлігімен Күреңбел палуан тастады қазіргі салымда ағайын. Көкпар Айнабек палуанның тақымында кетті деген хабарлар келіп жатыр ағайын. Астындағы ат Бақторы Қайрат ауылынан келген. Қайрат ауылынан келген Айбол мырзаның Бақторы есімді атыменен Бақторы есімді атымен Айнабек палуан басып кеткен болатын. Көкпар жерге түсіп қалды деген хабарлар келіп жатыр ағайын. Асқар мырзаның саратымен басып бара жатып, міне сәтсіздікке ұшырады. Салым беріледі деп жатыр. Аси бауырымыз міне сәтсіздікке ұшырап жатыр, салым береміз. Төрешілер, төрешілер қараңыздар. Тоқтат, 30 мың теңге. Көкпар жерде салым 30 мың теңге. Мәре ауысып жатыр ағайын. Көкпар Құдай қаласа Бақторыға тиді. Жібер аттың басын. Көкпар Құдай қаласа Айнабек палуанның тақымында кетті ағайын. Нариман палуанның тақымында кетті ау деймін. Қабат деген ай, көкпар жерге түсіп қалды ағайын, әрекет қылыңыздар. Көкпар жерге түсіп қалды, әрекет қылыңыздар. Көкпар жерге түсіп қалды, әрекет қылыңыздар. Бүгінгі Тойтан мырза келіп жатыр. Бір тілегіңіз болса, чемпионы Әбілхан палуанның тақымында кетті ағайын, Құдай қаласа. Көкпар Әбілхан палуанның тақымында. Міне жас палуан. Әрі боксер, әрі палуан міне. Аманқұл Әбілхан палуанның тақымында көкпар, Құдай қаласа. Еркектерің далаға кетеді, бөлеміз деп жатыр. Төрешілер өздеріңіз барыңыздар басы қасына. 30 мың теңге, екі әрекеттеріңіз жасаңыздар. Тойханадан 30 мың теңге, екі. Бес теңге бер. Анау кімнің қол сынып кетті, машинаға жол көрсет, бензин пұл несі, бес. Көкпар көтеріліп жатыр, көкпар көтеріліп жатыр, ауытқа шығып кетпеңіздер, ауытқа. Бәрекелді. Қазіргі кереметтей салымға қол жеткізген Бейбарыс палуан, астындағы ат кереметтей сәйгүліктердің егесі Нұрболат мырзаның қызыл жебе атты сәйгүлігіменен Бейбарыс палуан тастады қазіргі салымда. Ай, бәрекелді, міне салымдар құтты бола берсін. Құта беріп жіберейік жігіттер, батадан үлкен емеспіз, бата алып алайық ағайын. Ал айналайын халқы, мынау жерде жігіттер мына жерде көкпар тартып жатқан. Мына көкпарларың құтты болсын. Мына біріншіден, я Аллам қолдасын, еш жамандық болмасын. Мынау ат сүрінбесін, адам жығылмасын. Мына көкпарларың ұтымды болсын. Дендеріңе саулық тілеймін. Көкпар көкпарға ұласа берсін. Әмин, бата тілектеріңіз қабыл болсын. Қолдасын, әр уақыттары қолдасын. Еш жаманшылық болмасын, ат сүрінбей, адам жығылмай, аман есен көкпары өссін. Сиқымдар жасасын. Алла. Тастап қол көтерсеңіз атайтын болам. 40 мың теңге, екі әрекеттеріңіз жасаңыздар. Тойханадан 40 мың теңге, екі. Ойнап күліп шауып алыңыздар. Құдай қаласа. Көкпар жерде салым 40 мың теңге. Көкпар көтеріліп жатыр, көкпар көтеріліп жатыр, Құдай қаласа. Лақап аты Ишок. Көрген шығарсың. Көрген шығарсың, қалай айдап кеткен. Қайрат ауылынан келген шабандоздар болса, келіңіздер бері қарай. Махамбет палуанның аты қашып кетті. Ислам палуан тастады. 40 мың теңге. Екі әрекеттеріңіз жасаңыздар. Көкпар жерде салым 40 мың теңге. Екі. Оригинал жігітсің, жүрегі жалын көз алау, кестеленген әнімен, кесек-кесек сөз анау, мешіт салған бұл досым, бәріне түбі бозадау, қолын жайсын құрдасын, ұлы дала тыңдасын, батаңды бер. Көкпар көтеріліп жатыр, көкпар көтеріліп жатыр. Пули палуанның тақымында кетті көкпар құдай. Манкенттен келген Азат қажының. Манкенттен келген, Манкенттен келген Азат қажының, Азат қажының Красавчик есімді атыменен, Красавчик есімді атыменен Бағлан Шырынбай палуан тастады қазіргі салымда ағайын. Қадірін соның білсек қой, қас-қатар бірге жүрсек қой, қазақтың иісі ай бұрқырап. Көкпар жерде салым 40 мың теңге ағайын. Бірін-бірі бақылап сыралады, қараңыз, өңкей мықты кім алады? Қасқырдай жүрегі бар жігіт қана көкпарда дода ішіне кіре алады дейді ағайын. Міне қасқырдай жүрегі бар жігіттер көкпарда дода ішіне кіріп серкеніліп жатқан жайы бар. Көкпар көтеріліп жатыр. Көкпар көтеріліп жатыр. Шаңнан байқамай жатырмыз қай палуанның көтергенін. Шаңнан байқамай жатырмыз. Баға ұсат, ырыс жұғысат дейді ағайын. Ерке Көлбастау ауылынан келген Еркебұлан мырзаның, Еркебұлан мырзаның Қамбар қасқы есімді атыменен Дихан ауылынан келген республикалық, халықаралық дәрежеде өнер көрсетіп жүрген шабандоз міне. Құлажан палуан тастады. Нұрболат мырзаның, Нұрболат мырзаның қызыл жебе атты сәйгүлігімен Бейбарыс палуан тастады. Бүгінгі тамашада екінші салымға қол жеткізді ағайын. Салымдар құтты бола берсін. Әрекеттеріңізді жасаңыздар. 40 мың теңге. Екі. Көкпар көтеріліп кетті. Көкпар көтеріліп кетті. Қайрат ауылынан келген Мадияр болса кел. Атыңды алып кет. Рысбек батыр ауылынан келген Мейрамбек палуанның тақымында кетті деген хабарлар келіп жатыр ағайын. Жолсейіт мырзаның, Жолсейіт мырзаның атымен Рысбек батырдан келген Жолсейіт мырзаның Қарақер есімді атыменен Рысбек батыр ауылынан келген, Рысбек батыр ауылынан келген Мейрамбек палуан тастады қазіргі салымда. Ошақ басының мәресіне. Әмин. Бата тілегіңіз қабыл, мұратыңыз асыл болсын ағасы. Жалау көтерілсе атаймыз. Көкпар жерде болса 40 мың теңге. Еңкей әрекеттеріңізді жасаңыздар. Қолға салғандарман да, салмағандарман да. Тойханадан 40 мың теңге. Еңкей әрекет қылыңыздар. Самат палуан үстіндесің. Самат палуан үстіндесің. Көрейінші, звондаса көрейін мен. Айтам ғой. Нәсіп Алладан ниет пендеден деген ағайын. Нәсіп қылып жатсаңыздар 40 мың теңге салым. Қолға. 40 мың теңге салым қолға. Көкпар көтеріліп кетті. Көкпар көтеріліп кетті ағайын. Ошақ басының мәресіне қарай бет алды көкпар. Досымбек мырзаның, Досымбек мырзаның көкжал атты сәйгүлігімен Талғар палуан тастады деген хабарлар келіп жатыр ағайын. Міне қазіргі салымға Қошқар ата ауылынан келген Досымбек мырзаның көкжал атты сәйгүлігімен Талғар палуан тастады. Салым 40 мың теңге. Талғар палуанның қамшысы түсіп қапты ағайын. Екі әрекеттеріңізді жасаңыздар. 40 мың теңге. Тойханадан 40 мың теңге салым, әрекет қылыңыздар. Дуэт болғасың, дуэт. Көкпар көтеріліп кетті құдай қаласа. Жігіттер, бұл салым қолға емес, ортаға. Айнабек палуан басып кетті деген хабарлар келіп жатыр. Сейділдаев Қуан ақсақал болса келіңіз той төріне. Сейділдаев Қуан ағамыз болса келіңіз той төріне. Көкпарды Рат Ислам палуан басып кетті, астындағы ат шұлақ күрең. Диқаннан келген Ерғали ақсақал болса келіңіз той төріне. Бүгінгі болып атқан жиын мына Сиқым бабамыздың әруағына беріліп жатыр. Құда қаласа жақсы өтіп жатыр мына көкпар. Ат сүрінбей, жығылмай, аман есен тарқасын. Тамашаға тамашаға ұласа берсін. Мынау жастарға рахмет, осындай жақсылап ұйымдастырып көкпар өткізіп жатқанына. Жақсы, рахмет. Әумин ақсақал тойдан тобықтай мына. Кереметтей сәйгүліктердің егесі Шадияр мырзаның шұнақ күрең атты сәйгүлігіменен, шұнақ күрең атты сәйгүлігіменен қазіргі кереметтей салымға қол жеткізген Рат Ислам палуан. Міне бүгінгі тамашада 5-ші салымға қол жеткізді. Көкпарды алдырайық, Ислам. 5. Финал тойбасылар қайдасыздар? Еке! Көкпар жерде салым тойханадан 40 мың теңге. Ойнап күліп шаубаңыздар, жігіттер. Бірліктері жарасқан, бір-біріне қарасқан міне Сиқым атаның ұрпақтарының көкпарын ойнап күліп шаубаңыздар, жігіттер. Көкпар көтеріліп кетті. Қонақтардың мәресіне қарай бет алды көкпар. Көкпар айсың болса да мықты бола бер енді. Қонақтардың мәресіне қарай көкпар басылып кетті. Қай палуан екенін нақтылап айтатын боламыз қазір. Небір дүбірлі додаларда сауымды болып жүрген Сапаров Ерлан палуан тастады. Астындағы ат Бауыржан Момышұлы елді мекенінен келген Сұлтан Мырзаның Қозы Күрең атты сәйгүлігіменен Қозы Күрең атты сәйгүлігімен бүгінгі тамашада екінші салымға қол жеткізді. Әп бәрекелді, салымдар құтты бола берсін. Қозы Күреңмен екінші салымға қол жеткізген Сапаров Ерлан палуан. Теңге екі әрекеттеріңізді жасаңыздар. Көкпар жерде салым 40 мың теңге. Көкпар Құдай қаласа Досан палуанның тақымында кетті деген хабарлар келіп жатыр, ағайын. Қонақтардың мәресінің қасында қарбалас сәт. Салынбады ғой деймін. Көлбастау ауылының тумасы, әлем чемпионы, бокстан әлем чемпионы Аманқұл Әбілхан палуан тастады. Астындағы ат Нурик Мырзаның 24 есімді атымен Әбілхан палуан тастады қазіргі салымда. Теңге. Әрекеттеріңізді жасаңыздар. Көкпар жерде салым 40 мың теңге. Еңкей. Көкпар Ислам палуанның тақымында кетті, Құдай қаласа. Ошақ басының мәресіне. Ошақ басының мәресіне рәт Ислам палуан басып кетті, Құдай қаласа. Көкпар ауыстырамыз ба, қалай қыламыз? Көкпар. Қазіргі салымға қол жеткізген Рысбек ауылынан келген, Рысбек батыр ауылынан келген Рәт Ислам палуан. Астындағы ат Амангелді ауылынан келген Ерлан мырзаның Бөкен тұмсық есімді атымен Рәт Ислам палуан тастады қазіргі салымда. 40 мың теңге. Екі әрекеттеріңізді жасаңыздар. Салым 40 мың теңге. Тойбашы көкпар жерде деді ағайын. Көкпар Бәймеш палуанның тағымында кетті деген хабарлар келіп жатыр ағайын. Батыр ауылынан келген Бәймеш палуан тастады қазіргі салымда. Ат кімдікі? Алмас мырзаның көк атымен Рысбек батыр ауылынан келген Бәймеш палуан тастады қазіргі салымда ағайын. Бар жерде салым 40 мың теңге. Екі әрекеттеріңізді жасаңыздар. Құдай қаласа тойханадан 40 мың теңге. Әрекет қылыңыздар, әрекет түбі берекет деген ағайын. Атың кейде шаппаса күрсінесің, шаппаса да үйіңде ат кісінесің. Ақшаңа ат алып баптай білсең, аттың кайфын асырасаң түсінесің дейді ағайын міне. Ат асырап баптап жүрген бапкерлерге міне алғысымызды айтып қояйық ағайын. Көкпар қонақтардың мәресіне қарай көтеріліп кетті ағайын. Өз елінің ұлтаны, ойлаған ұлтаны, көк байрақтай желбіреп, көк аспанда шылқалы, жігіттердің сұлтаны, атамының жігіттері. Сауытын алтындаған, шарқылдаған айнасындай. Қазіргі салымға қол жеткізген Айнабек палуан. Нурик оғанның аты. Нурик, Нурик. Арман қара, Арман қара. Айша бибіден келген, Айша бибіден келген Нурик мырзаның Арман қара есімді, Арман қара есімді атыменен Бердіғұл қажы немересі. Бердіғұл қажының немересі Айнабек палуан тастады қазіргі салымды. Әрекет қылма, әрекет қылма. Көкпар жерде болса 40 мың теңге. Екі әрекеттеріңізді жасаңыздар. Көкпар жерде салым 40 мың теңге. Әрекеттеріңізді жасаңыздар. Осыдан кейін екі салым атаймыз, одан кейін салымды көтеретін боламыз. Көкпардан. Біліп ем мақсатыңа жетеріңді, мәртебең қайта көкке көтерілді. Үйіңнен алтын іздеп таппағандар білмейді өзіңнің алтын екеніңді дейді ағайын міне. Алтын жігіттер ғой міне көкпар шауып жатқан қазақтың. Көкпар көтерілді. Көкпар Құдай қаласа Шыңбұлақ ауылынан келген Нұрболат палуанның тақымында кетті ағайын. Жаяулар абай болыңыздар. Жаяулар абай болыңыздар. Көкпар қазіргі салымға қол жеткізген Шыңбұлақ ауылынан келген, Шыңбұлақ ауылынан келген Нұрболат мырзаның Ақшеке атты сәйгүлігімен Бейбарыс палуан тастады. Бүгінгі тамашада үшінші салымға қол жеткізді ағайын. Міне мықтыны мықты деу керек. Көкпар жерде болса 40 мың теңге. Екі әрекеттеріңізді жасаңыздар. Ерлан палуан үстіндесің. Ерлан палуан үстіндесің, енді қашан? Көкпар жерде салым 40 мың теңге. Салғандар манда, салмағандар манда ағайын. Әрекет қылыңыздар. Нәсіп Алладан, ниет пендеден деген ағайын. Көкпарды Айнабек палуан көтерген болатын. Айнабек палуан көтерген болатын. Әбілхан палуан мықты бол. Әбілхан палуан мықты бол. Көкпар Әбілхан палуанның тақымында кетті құдай қаласа. Астындағы Токио. Өзінің әкесінің аты Токио есімді атпен басып кетті Әбілхан палуан құдай қаласа. 1000 теңге екі әрекеттеріңізді жасаңыздар. Көкпар менің алдымда, Айдос сенің астыңда. Салым 40 мың теңге. Арырақ барсаңдар ше, арырақ шабыңдар. 40 мың теңгеге газелді қағасыңдар ма, ар шабыңдар. Көкпар жерде салым 40 мың теңге. Колонкадан айырып қалаздатып қой. Көкпарды Ишек палуан көтерді құдай қаласа. Ұстап тартатын адам жоқ па адам? Көкпарды Рысбек батыр ауылынан келген Рат Ислам палуан көтеріп кетті ағайын. Сейділді атамыздың Думан атты сәйгүлігімен Рысбек батыр ауылынан келген Рат Ислам палуан тастады қазіргі салымда ағайындар. Салым көтеріледі ағайын. Салым көтеріледі ағайын. Ортаға кеп тастаймыз. Салымды көтеретін боламыз. Көкпар жерде болса 50 мың теңге. Екі әрекеттеріңізді жасаңыздар. Тойханадан 50 мың теңге. Ойнап күліп шауып алыңыздар ағайын. Байгөл атаның немерелері, Базарбай көкеміздің ұлдары Шажалиев, Болат, Нұржігіт ағаларымыздан 60 мың теңге салымдар кеп түсіп жатыр ағайын. Мына жақта камераға түсіріп жатқандар шулап кеттіңіздер, түсіңіздерші газелден. Келді Темірхан, Есімхан ағалардан 200 мың теңге салымдар кеп түсіп жатыр ағайындар. Қошқар атаның немерелері, Дархан көкеміздің ұлдары Нұрсейіт, Нұрсұлтан, Нұрдәулет ағаларымыздан 25 мың теңге салымдар кеп түсіп жатыр ағайын. Көкпар көтерілді, көкпар Ерлан палуанның тақымында деген хабарлар келіп жатыр ағайын. Ерлан палуан мықты бол ауысып кетті. Көкпар қолдан қолға ауысып жатыр. Ауытқа қараңыздар, ауытқа қараңыздар. Тойбасшылар ауытқа қараңыздар, газелді айналып шауып кетпесін. Ауыт деп жатыр ағайын, ауыт деп жатыр. Аут ортаға кеп тастаймыз, жерге түсті әрекет қыла бересіздер ағайындар. Төленбек көкеміздің ұлы Юсупов Еркеғали ағамыздан 20 мың теңге салымдар кеп түсіп жатыр ағайын. Көкпар Азамат палуанның тақымында кетті дейді ағайын. Дихан ауылынан келген Сейсен мырзаның Лексус атты сәйгүлігімен Дихан ауылынан келген Азамат палуан тастады. Көкпар жерде болса 50 мың теңге. Екі әрекеттеріңізді жасаңыздар. Көкпар жерде салым 50 мың теңге. Жігіттер естімей қалдым демеңіздер. 4 салым қалды. 4 салым қалды ағайын. Бүгінгі тамаша ақырына жақындап қалды. Райып Нұржан ағамыз болса келіңіз, осында Ерболат деген ағамыз іздеп жатыр сізді. Сиқым Ерболат ағамыз іздеп жатыр сізді. Шыңбұлақ ауылынан келген, Шыңбұлақ ауылынан келген Нұрболат мырзаның Қызыл жебе есімді атыменен Бейбарыс палуан тастады. Салымдар құтты бола берсін. Бейбарыс көкпар жерге тастаймыз, тастаңыз, тастаңыз. Көкпар жерде болса 30 мың теңге қолға екі әрекеттеріңізді жасаңыздар. 30 мың теңге қолға екі. Бұйырғанын салып аласың. Бұйырғанын салып аласың. Екі. Бірін-бірі бақылап тұралады қараңыз, өңкей мықты кім алады? Қасқырдай жүрегі бар жігіт қана көкпарда дода ішіне кіре алады деп міне. Қасқырдай жүрегі бар жігіттер дода ішіне кіріп жатқан жайы бар міне. 30 мың теңге, салым 30 мың теңге. Көкпар жерде шаң болып жатыр, көтеріліп кетті ғой деймін. Ала. Қойсы бадам. Амансың бадам. Бірақ біраз видео жоқ братан, жарты видео жоқ қой. Аха. Ай, мен де жесткийді екіге бөліп тұршы рас болса. Қадыр көкеміздің ұлы Нұрланбек. Ау. Нұржан көке келіңіз, сізді іздеп жатырмыз. Жоқ алайын братан сізге. Қазір мен Алексеевке дедім ғой. Аха. Қазіргі қолға талған 30 мың теңгелік салымға Рысбек ауылынан келген Рат Ислам палуан тастады. Ат кімдікі? Ислам, ат кімдікі? Думан Төле би көкем. Төле би мырзаның Думан атты сәйгүлігімен Рат Ислам палуан тастады. Көкпар жерде болса 30 мың теңге, екі әрекеттеріңізді жасаңыздар. Қолға 30 мың теңге. Ниязы, құтты болсын, сиқындардың атынан беріп алсын. Әруақ бақ берген Құдай дарысын. Көкпар көтеріп Құдайға шүкір, мен ауылда туып өстім, бірақ та мен ол жер әлі секілді кетіп қалдым Бурныйға. Бірақ Ниязда өтіп болмасын. Сен осы жерде бастадың деп сиқым деп атынан Құдайға осында той беріп алсын. Рахмет. Сиқындар өкпелемеңдер. Бірақ ат шапсын. Қазіргі салымға қол жеткізген Шыңбұлақ ауылынан келген Нұрболат мырзаның қызыл жебе атты сәйгүлігімен Бейбарыс палуан тастады. 100 мыңнан 2 салым атаймыз, жігіттер. Атырауда Нұрсұлтаннан Ғази бауырымыздан 100 мың теңге, 200 мың теңге өгіз атаймыз, жігіттер, екі бөліп. Жігіттер, 100 мың теңге. Ақырының алды, ақырғы салым 100 мың теңге атайтын боламыз. Тойбасшы көкпарды өзіңіз әкеп тастаңыз. Батасын алам десеңіздер, бір ақсақал шақыртып батасын алайық. Кім бар? Той төріне еніңіздер, бүгінгі міне тамашаның ақырына баталарыңызды беріңіздер. Міне, көке міне. Жігіттер, батадан үлкен емеспіз. Жігіттер, батадан үлкен емеспіз. 100 мың теңге батадан үлкен болып кетті ма? Баталайық, ағайын. Арырақ тұрайық, жігіттер. Ата бата бере беріңіз. Құдайым оңдасын, әруақтар қолдасын, еш жаманшылық болмасын. Қол жайыңдар, жігіттер. Сиқым атамның ұрпақтары жасап атқан тамашаларың әруақтарға құлақтарына шалынып, әруақтар қолдасын, сендер дендеріңіз. Тамашаларың аман болсын, жақсылық заман болсын. Мына көкпаршы жігіттер талмай, сүрінбей, жығылмай, аман есен отбасыларына оралып, той тойласын, тойдан тойға жете беріңдер барлықтарың. Амин, Аллаху акбар. Көкпар жерде ма? Көкпар жерде ма? Тойбасшы қайдасыз? Тойбасшы қайдасыз? Көкпар жерде болмаса аталмайды. Жаңа көкем қайда? Канал көкеме. Көкпар жерге түскен жоқ деп жатыр. Көкпар жерге түскен жоқ. Бері ортаға әкеліңіздерші. Ортаға әкел бері қарай. Көкпарды ортаға алдырайық. Көкпарды ортаға алдырамыз. Көкпарды ортаға алдырамыз. Тойбасшылар қайдасыздар? Тоқта, тоқта, салым аталған жоқ. Салым аталған жоқ, жігіттер. Әрекеттерің далаға кетеді, жігіттер. Ортаға тастайық. Бол, бол, бол. Атаған жоқ. Сіздерге қараймын мен. Көкпар жерге тастасын. Таста, таста көкпарды. Көкпар жерге түссін. Жерде емес деп жатыр. Жерде емес деп жатыр. Жерде емес деп жатыр көкпарды. Өзіңіз алыңызшы, өзіңіз албаңызшы көкпарды. Өзіңіз алыңыз, тастаңыз сөйтіп ортаға. Атамаймын, атамаймын, сіз айтты деп. Жігіттер, бекерге әрекеттерің далаға кетіп жатыр. Пейнеттерің еші текке кетпесін, жігіттер. Көкпар жерде ма? Көкпар жерде болса 100 мың теңге. Екі әрекеттеріңізді жасаңыздар. Атыраудан келген Мейірлан ағамыздан 100 мың теңге. Ал әрекеттеріңізді жасаңыздар. Бүгінгі тамашаның ақырының алды, өгіз өлінің алды 100 мың теңге. Ал әрекеттеріңізді жасаңыздар. Кетті, кім кетті? Еще палуан. Бақ қонат ырыс ауысады дейді ағай міне. Көкпар Рат Исламның палуы, Рат Исламның тақымында кетті ма, қалай қалай ағайын? Көкпар астындағы Амангелдіден келген Ерлан мырзаның бөкен тұмсық атты сәйгүлігімен басып кетті деген хабарлар келіп жатыр ағайын. Көкпар жерде қалды деп жас балалар айтып жатыр. Сенеміз ба, сенбейміз ба? Көк салым салынды деген хабарлар келіп жатыр. Дрон солай айтып жатыр. Тойбасшы көкпармен бірге келіңіз. Амангелдіден келген Ерлан мырзаның бөкен тұмсық атты сәйгүлігімен Рысбек батыр ауылынан келген Рат Ислам палуан тастады. Бүгінгі тамашаның ақырының алдын салым 100 мың теңге. Бүгінгі тамашаның ақыры өгіз өлдісі ағайын. Осындай керемет дүбірлі той тамаша барша қазаққа жұғысты болсын. Міне елордамыз Нұр-Сұлтан қаласындағы Ғази ағамыздан бүгінгі тамашаның өгіз өлдісін 100 мың теңге атайтын боламыз. Көкпарды ортаға алдырыңыздар. Алексеевкеден бараны Көкпарды ортаға алдырыңыздар. Артқа тұрыңдаршы, маған кедергі жасайсыңдар. Тойбаш. Жігіттер, көкпарды алдырайық бері қарай. Күн батып кетті. Хабарласыңшы, мен пісіріп алайыншы. Жігіттер, көкпарды алдырсаңыздар бері қарай. Шатақ болады ғой, қазір шатақ болады. Жігіттер, бейнеттерің далаға кетеді. Тоқтат, тоқтат. Жігіттер болса келді. Ешкі, көкпар қайда? Көкпарды алдырыңыздар. Осы жерде, осы жерде. Көкпар жерге тастаңдар, таста, көкпар. Келісіп алсаңдар ше, жігіттер, мына жақта шатақ болып жатыр. Ақшаларын бермей келісіп алыңдар ше, жігіттер. Ақшаны алған адам бермеймін деп жатыр. Жігіттер, бекерге әрекет жасамай қоя тұрыңдар, шешіп алыңдар. Жігіттер, салымды шешіп алыңдар, салымды шешіп алыңдар, жігіттер. Көкпар ар жақта жатыр, ар жақта, сыртта жатыр. Әрекет қылмаңдар, жігіттер. Салым жоқ, жігіттер, әрекет қылмаңдар. Жігіттер, салым жоқ, әрекет қылмаңдар. Салымды береді, бермейді, соны шешіп алыңдар. 50 мың теңге. 50 мың теңге, жігіттер, салым. Салым 50 мың теңге. Жол тиіп ағадан аласыңдар деп жатыр, жігіттер. 50 мың теңге. Бика мырзаның Токио атты сәйгүлігімен тастады. Көтеріп берген Қайрат ауылынан келген Айбол мырзаның Бақтор есімді атымен Айнабек палуан көтерді. Беріңдер, жігіттер. Бүгінгі тамашаның ақырын Әбілхан палуан тастады. Бүгінгі тамашаның ақырын Токио атты сәйгүлікпен Әбілхан палуан тастады. Міне әлем чемпионы, бүгінгі тамашаның чемпионы. Жігіттер, міне қонақтар жақтың ақшасы 230 мың теңге. Міне Есто Қайрат мырзаға беріп жібердік ақшаны. Есто Қайрат мырзаға беріп жібердік ақшаны. 205 мың теңге. Ошақ басының ақшасы 205 мың теңге ағайын. Көкпарды алдыр, көкпарды алдыр бері қарай. Құрметті бүгінгі көкпарға келген көкпаршылар, көкпар жанашырлары, көрермендер, осындай той тамаша барлығымызға жұғысты болсын. Міне бүгін Сиқым атаның ұрпақтары кереметтей, кереметтей есте тарихта қалатындай көкпар берді ағайын. Дүбірлі додаларда аман есен жолыққанша аман болайық ағайын. Бата беретін кісі болса келіңіз. Тұрар көке келіңіз. Нияз көке келіңіз. Нияз көке. Көлтоғанның ақсақалы Нияз ата келіңіз. Құдайым оңдасын, еш жамандық болмасын. Амин. Бақыт, береке, сиқым елінің басына орнасын. Аспанымыз ашық болсын, ел жұртымыз тыныштық болсын. Мынау келіп жатқан індеттен аман есен құтылайық. Әрқашан осындай үлкен той думанда кездесейік. Келесі эстафета Рысбек батырының ауылының жігіттеріне. Солар қайда, солар? Есімахан, Нөке, Ерлан, көкпарларыңды алыңдар. Ақша көп деп қойсаң, ешкім аман деп қойсаң, братан. Ал Рысбек батыр ауылының жігіттері мына эстафетаны аман есен ары қарай осылай бұдан да жақсы өткізеді деген ниеттеміз. Жолдарың ақ болсын, тақымдарың талмасын, аттарың сүрінбесін. Келесі жылы 18 қазан күні Рысбек батыр ауылында төрт көзіміз түгел сол жерде кездесейік. Әумин, Аллаху акбар. Әмин. Бата тілектеріңіз қабыл, мұраттарыңыз асыл болсын. Ешкі алатын адамдар, мына батаға ақша беріңдер.